Ассалаумағалейкум, ағайын. Үйірінен айырылған айғыр ат болады дейді. Көңілді қалдырған ағайын жат болады дейді. Бұл адамның көңілі деген өте сондай бір нәзік дүние. Адамның көңілі бір атын насыбайдан да қалады дейді қазақта. Бұл ағайынды жамандап, туғанды қайдан табасың дейді. Арғымақты жамандап, тұлпарды қайдан табасың дейді. Негізі ағайының көп болғаны жақсы екен ғой. Білсеңіздер, ағайынды жігіттің дейді, керек алыс жалы бар. Жалғыз басты жігіттің шығар шықпас жаны бар дейді қазақта. Осыдан ақ білуге болады. Одан кейін Ақтамбердінің сөзі бар: ағайының көп болса, ұлы шерік қолмен тең дейді. Білімді туған жақсылар аз да болса, көппен тең дейді. Ағайынымыз көп болсын. Ағайын деген кім? Ағайын деген ол ағаң, ағайын деген ол сенің інің, бауырың, туған туысың. Аға алдында пейіліңді көрсет дейді. Іні алдында мейіріңді көрсет дейді. Сол кезде ағайынмен тату тәтті боласыңдар. Бұл ағайынның беті қисық болса да, бауыры қисық болмайды дейді. Ағайындар аман болсын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.